Kavuşpay elmen akın akov, жүрсен қалай оу. Келмейді өйткені ол жыршыңдамай, талайдан Алматыда айтыс өтпей, біз кездік аудандарды тыңсырға бай. Желтоқсан айы келіп қауыштық ау, бұл өзі жаңалыққа құлшынған ай. Жандарбек аманбысың ақау, мергенінім оу. Танытып үлгерген жас елге жырын, шабысты айтақынның құлын едің, намысты қолдан енді берме күнім. Сыртынан оңай болып көрінген соң, жеңем деп бұлағаңды келмедігім. Інім деп жолда бере салар едім, қорықтың деп ұстайдау пенделігің. Көрейік аударысып ал ендеше, тақымың болса егерде ерге мығым. Қарымды бауырыма кездескенде, барымды бір салайын, мен де бүгін игагагагагай. Жырларың жібек бекен ақым, барқыт бекен оу. Бауырым шабыттансаң шалқып кетем, барғалы Астанаға білім қуып, бойыңа сіңген шығар тәртіп бекем. Ал жәке мен сұрайын, сен жауап бер, отырсын өлеңіңе балқып көкең. Есілдің жағалауын жақтырдың ба, Елордаң жеті судан артық бекен. Игагагагагай, игагай, игай, игагай, игагагагагагагай. Арбаны да сындырмай, аман сақтап, салмақ салмай кеп тұрмын өгізге мен. Алатаудың тұрған соң бөктерінде Алматы Талдықорғанды егіз көрем. Мен осы Жетісудан түлеп едім, қыран боп қиялардан жеміздеген. Сол Жетісу намысын қорғай алар, ораздан соң ақын жоқ дегізбегем. Кеудемді намыс кернеп келіп қалдым, қашаннан елдің жоғын еріздеген. Балаңмын бөгде жердің бөрісіне, аулының қотыртайын жегізбеген ай. Бісміллә деп басталса айтар дастан, іргемнен ібіліс пен шайтан қашқан. Кеңестің кесапатты кесірінен жауқазындар солды ғой жайқалмастан. Елім деген ерлерім тулағанда қақарын жер түгілі байқайдаспан. Тәуелсіздік алғанға тәубе дейік, ыдысыңда ырысың шайқалмастан. 17 жыл өтіпті содан бері, сынаптай сырғып уақыт байқалмастан. Алматым сен дегенде сезім бөлек, жорға тіл қалай тұрсын тайпалмастан. Азаттықта өзіңде басталмап бет, алаңда қан төгіліп қайсар жастан. Мырзалиев айтатын өлеңінде мысалды тұра алмаймын айталмастан. Ерліктің етегінен ұстап тұрып, еркіндік Алматыда тай-тай басқан ай. Шаппа-шап мен айтыссам шалқып қалам, несіне тізгінімді тартып қалам. Астана Жетісудан артық ба деп, бір сұрақты қойдың ғой артып маған. Астана бар қазақтың мақтанышы, ешкімді төрді ойнатып шалғытпаған. Дегенмен туған жердің орны басқа, өскен жерді ұлықтау тәртіп маған. Құдай үйген төбенің жөні бөлек, Жетісуын бәрінен артық маған. Сыртынан көрінгенмен биязыл боп, Жандарбек отырады жиәзілдеп. Мен түгіл өзіңізде оқыпсыз ғой, Евразия білім берер ұямыз деп.
Өзіңіз кетсеңіз де Евразияда атыңыз жүреді екен жияңыз боп. Профессорлар дал бопты білімдерін қалқандай құлағыңа құямыз деп. Жылына бір барыпсың сабағыңа, қолыңда қалам түгіл сияңыз жоқ. Алжық бете жазапты мұғалімдер Ринаттың тентектігін тыямыз деп. Оны қойшы жатақты шулатыпсың қыздардың картофы мен пиязын жеп. Көп қызға уәде беріп кетіпсіз ғой, бұйырса бір семья құрамыз деп. Астымызда болады дәу машина, кең сарай зәулім үйде тұрамыз деп. Байқұс қыздар содан соң жүгіріпті, тамақ жасап кіріңді жуамыз деп. Сен сосын семей жаққа тайып тұрдың, тұрғылықты жеріңнен тұрағыз деп. Бара сала үйлене салыпсыз ғой, жүргенде ана қыз деп, мына қыз деп. Ал олардың бұл жайдан хабары жоқ, сағынышпен өзіңді жүр әліз деп. Отбасылы екеніңді менен біліп, атыңа жатыр сенің жиярыз кеп. Астананың көп қызы ашулы отыр, сен іздеп семей жаққа шығамыз деп. Жетпегірді түсірсе қолымызға, желкесін жет жерден қиямыз деп ай. Ринаттың елге мәлім аты жөні, халықта бірден танып жатыр оны. Адамға атақ оңай, келуші мет ерлікпен иемденер ақын оны. Айтыстың ақындарын бет қаратпай шетінен қырық беле жатыр еді. Кілең мықты шайырды шаңғаптырып жекпе-жектің бұйырған басы рөлі. Кей кезде әкемді де әлекке сап, жаныңа санамапсың жақын оны. Балтатыл Балғынбекке балдызбын деп, жезде деп жеңіп тындың ақыр оны. Бекарыстың өзінде беттетпесең, жаралған жан екенсің заты долы. Барлығы жең алмады деп қоясыз, басыңда тұрмайды ғой бағын өмі. Атақты зайытыпқа қарсы тұрмақ бір балаларың мен едім батыл өңі. Ринатты құлатат деп сақтап жүрген Ермановтың ең соңғы патроны ай. Болмайдыр мына жайға сәл үңілмей, емес қой тұлпар менен жабы бірдей. Ринаттан талай ақын қаймыққан ет, бұның сөзі әр тікен әрі гүлдей. Негізгі қарсыласым Балғынбек ет, ұста тұтып аламын тәлімін кей. Жүрсін ағам онымен шығармады, айтысыңның қалар деп сәні кірмей. Содан соң Ринатты сұрап алдым, сөздері бар сұлтанның әміріндей. Мейлі ғой Ринат болсын, Балғын болсын, қайтпаймын бұл көкпардан тағы кірмей. Бөрінің бөлтірігем тістеспесе, өн бойынан қалатын қаны жүрмей. Бөлтірік түйе жесін, тоқты жесін, өңештен өткен астың дәмі бірдей. Немесе қасапшыға ақ қойды не, қара қойды сойды не, бәрі бірдей ай. Қандырар дұрыс айтсаң ақыл, айыз өлең оу. Ақын нем айтар сөзден ой үзбеген, болғанда өлең реліс бекет жеңіс. Жол тарттым шабыт деген пойызбенен, қасапшыға бәрі бірдей дегеніңмен, бауырым кетіп қалдың қайызбенен. Өзіңдей әпендіні жаңа көрдім, құрбан ай біткеннен соң қойыз деген игагагагагай. Алтыңда енді Жандарбек, сырымды жүрек кернеген.
жас жүйріктің бір едің, шабыты көкке өрлеген, менде жүйрік байқасаң топтан торай бермеген. Айтақын деген әкеңмен жасымда талай айтысып, өзіңдей менде ерлегем, Балғынбек деген ағаңдай шабысып бізбен терлеген. Айтарым саған жалғыз ақ, ажырап қалма пернеден, абайла бала абайла, сұрап алған ауруға табыла қоймас ем деген. Бауыздаймын деген талайдың сазайынын бергенем, орынсыз жерге пышақ сап, өз қолын кесер терлеген. Ал мен құрбандық шалуға келгенім жоқ. Оғыңды қаншатсаң да өлгенім жоқ. Тура құрбан айт күні соямын деп ешқашан саған уәде бергенім жоқ. Соям десем соя бер деп отыр ғой, әу баста бұл сөзіңе сенгенім жоқ. Еділбай Меринос қой, көрсем дағы дәл сендей сөйлейтін қой, көргенім жоқ. Ауаға байлап қайтем көзіңді мен, шын айқассам білмеймін тозуды мен. Балғынбек ірі қарам кетік балды, ринаттай сояйын қозыңды мен. Құрбан айт өтіп кетті деп қорықпа, жауапсыз қалдырмаймын сөзіңді мен. Қасапшың мен болған соң тыныш отыр, сені қашан сойсам да өзім білем. Ей арыстары алаштың намысты қолдан берген жоқ, түбі бір түркі баласын бірінен бірі бөлген жоқ. Солардың жаққан алауы елдіктің болып жалауы, жалындап маздап сөнген жоқ. Солардың асқақ арманын риза қылып әруағын ақтай алдық ба ерлер боп, әйтпесе арыс бабалар, кейінгі ұрпақ балалар рухыменен ділінен, туған тілімен дінінен жерікпетсін деп өлген жоқ. Атадан қалған кең жерді, сол жерден шыққан кендерді ұстағанның қолына, тістегеннің аузына берікпетсін деп өлген жоқ. Қазақстан дейтін мекенде байлығын сатып шетелге, қазақ деген ұлт қана кедей болсын деп өлген жоқ. Басында болмай баспанан, базарда кезіп жас балаң, жамбас бұл төлеп жалығып, саруайымға салынып, қарапайым қазақтар қажып кетсін деп өлген жоқ. Ұлдарың болып имансыз, қыздарың болып ибасыз, ұрпағымыз рухани азып кетсін деп өлген жоқ. Жетер жерге жеткізіп, сүйектен сөзін дөткізіп, осылай осып айтпасам басымы жеуге келгем жоқ. Тағдырдың тартқан кермегін аз беді қазақ көргенің, жұртым деп жаны қалмаған, маса боп оята алмаған ерлерге кеше ермедің. Алаштан қалған ақ туды желбіретер сәт туды, көшіңді дүзеп адаспай есіңді жише. Енденім ай, Жақсыдан жақсы туар ақыл, жарқылдаған оқ, жөн шығар бауыздауға алқынбаған. Қой десең оның ада қомсынбаймын, қой мінезді демеп бед алтын бабаң. Құрбандық еркек тоқты болған қайрат, сондықтан мен несіне салқынданам. Молданың ұлы болсаң бауыздарың, Аллаху акбар айтудан тартынбаған. Сен бірақ бақсайтақын баласысың, жаныңда жындарың көп жалпылдаған. Қолыңа маза бермей қояр мекен, қара жын, сары жынның қалтылдаған игагагагагай. Арнаған бар ғұмырын алашынай, қарамай баласы мен дүние-ай шағасын авай. Шағала шәкәрімім шарқырмап бет, қазақтың сәуле беріп санасына. Ұлтының қамы үшін
суды ішкен бар мекен Әлихандай дарасыры қазақтың бүгіні мен ертеңінде кім жетер Ахметтей данасына қару мен қаламды да қатар алған Марғасқа Міржақыбым дарасыры Мағжандай жалынды ақын арыстанның ажалға қарсы барған аласұрра Ілияс Бейімбет пен Жүсіпбектің тірлікте кім жет алды бағасына осындай қанша мерлер қазақ үшін шын түскен от пен судың арасына солардың мұхтар еді жәдігері ұқсаған құллагердің тағасына көмілді амал нешік шеттерінен қанды көз қызылдардың жаласына кейінгі ұрпақ еске алар деген болыпты жалғыз медеу жарасына ақ желкен кеме сынды алаш деген жеткізген бостандықтың дүние жағасына бай дүбірлетіп көрейін туманды мынау аймақты алаштың сөзін айтсын деп тілімді менің сайратты бақ қондырып басыңа ақ домбыра ойнатты есінде сақтар Ресейде ләззатпен ербол қайратты бодандық деген қамалды алашым менің жайратты айтып айтпай не керек Мағжан атаң айтқандай арыстандай айбатты жолбарыстай қайратты мен қазаққа сенемін айтатын болсам ойнақты ертеңгі күні сол болар биіктен ұстар байрақты Ау айтысқа арғымақ жыр тұмарладым дұрыс қой тұлпар мініп туалғаным жүрсін ағам тоқтат деп хабар берді ағайын куәсіңдар бұған бәрің Ринат өнерге бай жігіт едің байманап болмасаң да жуанғарын айтыс сайын мақамды түрлентесің көңілдердің сейілтіп тұмандарын Ораздың мақамымен шыққаныңда айтыспай арқам қозып тұра алмадым Сүгірдің мақамымен шыққаныңда тірілттің батыс жақтың жырауларын Әзімбектің мақамын ала кепсің марқұмның аунатам деп бір әруағын Енді орнынан тұрарда мына саған бар еді келеді бұйымтайлық жыр арнағым Сен айтқан бақ сәкеммен айтыссам деп бар еді бала күнгі ұлы арманым Жүкең бірақ әкеммен шығармайды мен оған түкте айла қыла алмадым Әкемнің пародиясын салып беріп бойдағы өнеріңнің шығары бәрін Айтағыммен айтысқандай боп қалайын бала күнгі орындалсын бір арманым ай пародия кияқынға керек жоқ қолға салсаң сияқында өнерді көрсет десең көрсетейін бәрібір отырмыз ғой театрда бай ай бісміллә сөз басы Салдың ба маған қолқа көп Айналайын жан балам саған айтар бір сөзім Астанада монша көп
Ол моншаға көп барсан, қаласың ертең қарағым, арқа етің арша боп, борбай етің борша боп. Айналайын жан балам, қанатын жаңа қондаған. Балғынбектей мықты бол, жырына жұртын жыр, бар жырын жұртқа арнаған. Айбек ағаңдай ақын бол, қайдодаға салсаң да тілмен жағы талмаған. Айнұрдай бол айлалы, біз сияқты жігіттің талайларын жалмаған. Ринаттай жақсы бол, қай айтысқа барса да төмен орын алмаған. Ай! Рахмет, қазылар алқасы. Айтысты бастаған Ринат Зайтып. Бірыңғай он. Жандарбек Бұлғақып. Бірыңғай он.